Міне отандас бауырлар, қазір өздеріңіз көріп тұрсыздар. Қағазымды алдым бұл жерде мен қағазымды алдым қазір. Мынау рак ауруы миына дейін уже өтіп бара жатыр деп тұр. Жүрегі ауыр адамдар көрмей ақ қойсын бұл нәрсені. Яғни бұл ауру ең соңғы нотасына барып жеткен. Міне отандастар, қазір өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бұл ауру өте асқынып кеткен. Міне отандастар, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мынау қағазды біз алдық. Яғни бұл рак ауруы нақты екендігі туралы біз қағазды алдық. Яғни бұл өздеріңіз қазір көргендей миына дейін шығып кеткен және құлағына дейін ісіп кеткен. Ауыз жағы және жүрегіне әсер етіп жатыр. Миына дейін осы ауруы асқынып кеткендігі туралы мына жерде жазулы тұр мінекей барлығы. Және бұл ауру өте асқынып, ең соңғы нүктелерінде тұрғандығы, ота жасалғанымен бұл отандасымыз өмірі ұзаққа бармайтындығы туралы нақты бізге жазып берді. Яғни 2 ай ғана өмірі қалды, ешқандай медицина көмектесе алмайды деген қағазды біз алып отырмыз. Бей-жай қарамаймыз отандастар, қолдан келгенше қолдауды көрсетейік. Біз қазір осы мінекей ауруханада тұрмыз. Аурухананың басшылары бар, бұл жерде тұрған барлық аудармашыларымыз бар, заң өкілдеріміз бар. Келіп қолдан келгенше көмекті беріп жатырмыз. Сіздерден бізге керек қаражат. Аурухананың қаражаттары мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай 13 миллион шыққан. Және бұл ақшаны қазір кім төлейді? Төлейтін адам жоқ бұл жерде. Корея елінде заңды болғанымен Кореяға келген, одан кейін 2 ай ғана жұмыс істеген бұл. Енді жақсы болып кетем, Қазақстанға жаңағыдай ақша жинап барам деп жақсы бір ниетте жүрген. Алайда өмірін өзгеріп жатқандығын, сағат сайын өмірі азайып бара жатқандығын білген емес. Бұның барлығы Алланың қолында. Әрине біз бей-жай қарамаймыз. Бұндай нәрселерді айтып жеткізу біз үшін өте ауыр, бірақ та біз осы нәрсені сіздерге айтып жеткізуіміз керек. Әрине осы отандасымыздың бұл қандай ұлт болғаны бізге маңызды емес. Маңыздысы біздің Қазақстан азаматымыз осы жерде қалып кетпесін, жүрегі соғып, көзі көріп тұрған уақытта біз Шымкент қаласына жіберіп берейік. Қазір өзінің сөйлеуге де шамасы келмейді, сөйлей алмай жатыр. Біз қойған сұрақтардың өзіне әрең жауап беріп жатыр. Бей-жай қарамайық, отандастар, қолдан келгенше жақсылық жасап, қолдауды көрсетейік. Дұға жасап, қайырымдылық жасап жатқан барлық жандардан Алла разы болсын.